Еліміздегі ауылдардың 46% жойылуы мүмкін. Олардың дені шекаралас аймақтардағы елді мекендер. 2012-2019 жылдар аралығында болашағы жоқ 500-ге жоқ ауыл таратылды. Яғни тұрғындарға өзге аймақтардан баспана беріліп, жағдай жасалып көшірілді. Биылда сол сияқты 100-деген ауыл жойылады, себебі ол жерлерде 50-ге жоқ адам ғана қалған. Мұндай елді мекендерге республикалық бюджеттен қаржы бөлінбейді. Экономикалық тұрғыдан тартымсыз ауылдарға жол, мектеп, емхана салынбайды. Жалпы мемлекетімізде 6322 ауыл болса, соның 2761-і болашағы жоқтардың қатарында. Адамы азайғаннан бөлек өзге де себептер қатардан жойылғандары бар. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысындағы Березовка ауылы. 2014 жылы ол жерде оқушылар жаппай уланып, ақпарат әлемдік бақ беттерінде де шыққан еді. Адамдардың ауруына ауыл маңында орналасқан ең ірі мұнай газ конденсаты мен кен орны әсер еткен болуы мүмкін деген себеппен Березовка тұрғындары басқа жаққа көшіріліп, ауыл жойылды. Мұндай мысалдар көп емес әрине. Негізгі себеп шағын ауылдарда адамдардың азаюы. Биліктен күдер үзген болашағы жоқ ауылдардың тұрғындары туған жерлерін енді өз күштерімен сақтап қалуға тырысып жатыр. Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Малай ауылының бастамашылдары ниеттілер болса өздері көшіріп алып кетіп, жұмыс тіпті баспана да тегін бермек. Бұл бір ғана мысал дерсіз. Олай емес, Қарағандағы Айғыр Жал ауылының тұрғындары да туған жерлерін сақтап қалу үшін қолдан келгендерін жасап әлек. Сөзім дәлелді болу үшін тілшіміз Айман Сағатайдың бейне сюжетін сәлден соң назарларыңызға ұсынамын. Ал қазір қымбатты көрермендер, сіздерге қояр сауалым бар. Барлық әлеуметтік жағдай жасалса, шағын ауылға барасыз ба? Дәл осы сұраққа жауап бергілеріңіз келсе, телеграм каналымыздағы сауалнамаға қатысыңыздар. Оған қатысу үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, экранда көрсетілген QR-кодты сканерлеңіз. Ол сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдай, және ол жерде жаңа ғана айтып өткен күн сауалы бар. Барлық әлеуметтік жағдай жасалса, шағын ауылға барасыз ба? Қазірдің өзінде бірнеше адам дауыс берген екен. Негізгі нұсқаларына қарайтын болсақ, жоқ, себебі шағын ауылдардың болашағы жоқ делінген нұсқа. Тұрғындар үкіметтің қолдауысыз нәтижеге жете алмайды деген, және тегін баспана жұмыс болса барамын, өз жауабыңыз. Қымбатты көрермендер, сіздер өз нұсқаларыңызды таңдап, пікір қалдырсаңыздар болады. Белсенділік таныта отырыңыздар, оның қорытындысын мен түскі форматтың сараптама бөлімінде жариялаймын. Ал қазір қымбатты көрермендер, кезекті сұхбатқа берейік. Дәл қазір бізбен скайп арқылы байланыста сала мамандары отыр. Бұл кісілерден бірнеше сауалға жауап аламыз. Таныс болыңыздар. Еркеғали Жанғазы, Павлодар облыстық антикор штабының жетекшісі. Ілияс Тілеубергенов, әлеуметтік және бизнес зерттеу агенттігінің директоры. Файзолла Қаменов, парламент мәжілісінің депутаты. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Еркеғали Мырза, қазіргі кезде Павлодар облысында, жалпы осында болашағы жоқ ауылдар бар ма? Менің білуімше, сіздер өңір-өңірлерді аралап, арнайы сараптама жүргізесіздер. Қайырлы күн, тағы да болашағы жоқ ауылдар дегенде, енді жаңа сіз айттыңыз ғой, 50 адамнан тұрғындар аз ауылдар. Әрине бізде де бар, дегенмен соңғы 2 жылдың ішінде Павлодар облысында әуелде біздің талаптар былай болған. Ауыл жақта ең күрделі мәселе ол жол мәселесі. Жолда қазір салынды, енді сол жолдың сапасын қадағалау, одан кейін интернет мәселесі ауылдарда болмады. Ол интернет тартылды дейді. Одан кейін байланыс мәселесі болмады, мысалы Билайн, Актив, Кисел деген сияқты оларды орнатты, және олардың сапаларын. Бұл тұрғыдан біз мониторинг ретінде аудан-аудандарға шықтық. Әрине бар, бірақ дегенмен барлық жағдайымыз жасалған деп айтуға келеді. Жұмыс бір бағытта істеліп жатыр. Ауыл, ел басы, ел бесігі деген бағдарлама бойынша. Әрине біз қарағанда мына жолдардың әуелі салынған жолдың сапасын, одан кейін ол енді жаз кезінде салынғаннан кейін қыс уақытында ол қалай күтіледі, қалай тазаланады. Жалпы қазіргі жағдайда Павлодар облысында біз айтатын болсақ, интернет бар бар жерде, бірақ әлсіздеу, жол салынып жатыр,
біз өзіміздің ауданды айтатынбыз, біз барған мысалы Аққұл ауданына 2 шақырымға дейін жол салынды, кәдімгі асфальт төселген. Енді байланыс бәрі орнатылды. Біз қазір сол осылар барлық жасалған жағдайлардың адамға сапасын жоғарылату жағын қарап отырмыз. Біздің қазір уақытта ауыл тұрғындарында медицина саласының қызметін арттыру керек. Бұл енді өте күрделі нәрсе. Медиктердің өздерінің бұған жауап беретін саладыға жауапты адамдардың айтатыны бізде не жоқ, мамандар жоқ. Мен бұны тікелей эфирде қойдым, біздің облыс әкімінің есебін берген кезде ол кісі не берсе деп ойлаймын, берген деп ойлаймын, өйткені бұл қолға алынды қазіргі уақытта, оқуға жіберіп жатыр және бюджетті осы денсаулық саласына бөлуді қалаларда өзгелешелендіріп, оңтайландырып жатыр. Қазіргі жағдайда біз көріп отырғанымыз осы. Ерке Қали мырза, енді сіз жаңа ғана негізгі проблемаларды айтып өттіңіз, бізде өз зерттеуімізге жүгініп және осыған дейін жаңалықтарымызда бірқатар мәселелерді, проблемаларды шығарып, арнайы бейнесюжеттер дайындап жүрміз. Соған қарағанда қазіргі кезде ауылдағы негізгі мәселелер ол әрине су, неше жылдан бері айтылып келе жатқан жол мәселесі, апатты мектептер, сондай-ақ байланыс нашарлығы, интернеттің жоқтығы, халықтың түптеп келгенде осының барлығы халықтың жаппай көшуіне әкеліп жатыр. Ілияс мырза, сіз бұл пікірмен келісесіз бе, әлде бұдан да басқа проблемалар бар ма? Енді көп жағдайда жұмыстың жоқтығын негізге алып жатады. Солай ма? Yeah, сіз дұрыс айтасыз, ең басты мәселе, мына сіз инфографикада көрсеттіңіз 5 проблеманы, бірақ түбінде ең басты мәселе бұл жұмыс. 10 жылдан астам уақыт біз әлеуметтік зерттеулермен айналысамыз, жылда миграцияны зерттейміз, көші-қон мәселесін, урбанизация мәселесін зерттейміз. Сол кезде біз байқайтын бір тренд, ауылдардан шағын қалаларға, шағын қалалардан үлкен қалаларға, яғни Шымкент, Алматы, Астана секілді. Және осындай мегаполистердің шетелге көшетіндердің негізгі мәселесі, бірінші себеп бұл жұмыс мәселесі. Жұмыстың жоқтығы емес, жұмыс орының сапасы. Бұл деген жалақының мөлшері және еңбек қарым-қатынастарының реттелмеуі. Манағы жемқорлық мәселесі бар ғой. Сіз білікті маман болуыңыз мүмкін, ауылда сізді сыйлауы мүмкін, бірақ таныс тамырыңыз болмаса, тек ауыл емес, бұл қалаларға да қатысты не. Таныс тамырыңыз болмаса, сіз карьера, мансап бойынша өсе алмайсыз. Белгі бір кәсіби тығырыққа тірелгеннен кейін адам жаңа бір ортаны іздейді кәсіби тұрғыда өсу үшін. Сол үшін біздің білікті жастарымыз Астана, Алматыда жұмыс болған күн өзінде шетелде Google, Facebook-қа көшу жұмыс істеуге тырысады. Ауылда еңбек жағдайы түсінікті, жұмыс бар, істеймін деген адамға, бірақ жұмыс сапасы төмен. Бұл бір. Екіншіден, адам баласы әлеуметтік бір жаратылыс болғандықтан сіз қазір Қазақстанның азаматтарына жұмыс тауып берген күннің өзінде ауылда олар жұмыс істеуге бару мүмкін, тәжірибесін алғаннан кейін кетіп болады. Неге? Себебі өмір сүру сапасы, качество жизни. Яғни өмір сүру сапасы дұрыс ұйымдастырылмағандықтан, бұл дегеніңіз сіздің балаңыздың баратын балабақшасындағы мамандар, балаларыңыздың ата-анаңызға егер денсаулығын көрсету керек болса, узкий специалисты, сондай мамандардың педиатрдың болуы, гинекологтың болуы дегендей. Үшіншіден, ауру сырқауды былай қояды, адам бос уақытында демалатын орын керек, яғни саябақтар болу керек. Бұл осы дүниелер егер болмаса, сіз Қазақстандық азаматтарды ауылға жұмыс орын жасап, жұмысқа шақырған күннің өзінде ол басына алтын май құйып берсеңіз де, бір жыл шыдайды, екі жыл шыдайды, үш жыл шыдайды, бірақ кешқұрым жолдастармен отырып кофе ішетін жер болмаса, ол бәрібір қаланан сап тұрады. Яғни біз түсінуіміз керек мәселе, ауылға біз жол жасап бергеннен мәселе шешіліп кетпейді. Ол жаққа жаңағы дипломмен ауылға деген бағдарламаны жүзеге асырып, немесе оңтүстіктен солтүстікке жаңағы серпін бағдарламасымен жүзеге асырғанымен бұл мәселе шешіліп кетпейді. Әрине, белгілі бір шығырым болса да мәселені жөндейді, бірақ бұл кешенді мәселе. Бірақ енді Ілияс мырза, сіздің айтып жатқаныңызбен мен толықтай келісем, шынында да мемлекет тарапынан осы уақытқа дейін бірқатар бағдарламалар да қабылданды, жастарды тарту бойынша да, ауылды көркейту бойынша да, бірақ соған қарамастан қазіргі күннің өзінде 2019 жылға дейін 500 ауыл жойылған.
әлі де 2000-ға жоқ ауыл болашағы жоқ қатарға қосылды. Яғни ол жердің тұрғындары күн санап азайып барады. Ал егер мысалы адам саны 50-ден төмендейтін болса, яғни ол ауылға ешқандай қаржы бөлінбейді, демек болашағы жоқ. Ол тұрғындарды тек қана басқа мекендерге көшіру арқылы, тұрғындарға жағдай арқылы, жағдай жасау арқылы ғана мәселені шешет деген сөз. Енді бірақ басты мәселе бүгін біздің көтеріп жатқанымыз нақты сол ауыл тұрғындары өз күштерімен туған жерлерін сақтап қалуға тырысып жатыр. Бұл енді қалай болғанда нәтиже бере ме екен? Үкіметтің қолдауынсыз, жергілікті биліктің қолдауынсыз тұрғындардың бұл әрекеті жай ғана тыраштану емес пе екен? Қалай ойлайсыз, Файзолла Қаменұлы? Саламатсыздар ма? Өте қызықты сұрақ. Әрине, әркім өзінің анау өз ауылының тасын сыйламаған өзге ауылдың тауын сыйламас дейді ғой. Әр ауылына өзінің туған өскен жеріне көмектесіп жатса, ол құбақып, өте оның келешекке оның пайдасы бар деп есептейміз. Бірақ негізі бұл жағдайларды мемлекет ойламай жатқан жоқ. Мынау биылғы жылғы қазіргі республикалық бюджетті нақтылау барда, осыған байланысты мысалы 70,9 миллиард теңге ауыл бесігі жобасы шеңберінде ауылдық елді мекендерде инфрақұрылым жобаларды іске асыруға бөлінген екен. Ақша жоқ емес, бөлініп жатыр. Соңғы кезден жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, шынымен мынау 2004-2010 жылы бір мемлекеттік бағдарлама болды. Ол кезде ауылды көркейту туралы. Ол кезде басты мақсат былай болатын стратегия. Оптимизация, ықшамдандыру. Көптеген ауылдар сол кезде сіз айтқан сияқты 500-ден астам ауыл жабылып қалды. Қазір енді мына 20-25 жылдың арналған жаңа мемлекеттік бағдарлама бар. Осы бағдарламаны мынау өңірлерді дамытудың 2025 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасы. Осының шеңберінде ауыл ел бесігі деген жобасы бар, өздеріңіз білесіз. Мен жаңа айтып атқан сияқты осы 70,9 миллиард бөлініп жатыр. Бұларға бірақ негізі қазіргі мынау Ұлттық экономика министрлігінің негізгі саясаты 3561, осыдан артық осынша ауылды негізгі перспективасы бар деп, олар өздері таңдап алған екен. Сол ауылдардың ішінде енді негізгі бұларды жаңағы осы бөлінген ақшалар, осы негізгі тректі осы ауылдарға бөлінеді, осы ауылдарды көркейтуге. Ал жаңағыдай, жаңағы біздің бауырымыз айтқанда 50-ден астам ашқана кішкене ақшам ауылдар болатын. Олардың жағдайлары негізгі жергілікті билік көмектесуге тиісті жергілікті бюджеттің арқасында. Сосын бұл мемлекет сондықтан бұл жағдайды ойламай жатыр деп айтуға болмайды. Бірақ бір нәрсе, бұл бөлінген қаражат қалай тиімді қолданып жатыр. Мәселе сонда болып тұр. Бірінші кезек тиімді кейбір бағдарламалар бар, әдемі оларға ақша салынады, ал ол ақшаның қайда кеткені кейін белгісіз болып кетеді. Ешқандай нәтиже жоқ. Екінші жағынан сосын әлі күнге мынау өзіміздің парақорлық, сосын сыбайлас жемқорлық әлі тоқталмай тұр. Бұл да сұрақтар бар. Енді осы жағдайды бір жеңуге біздің мынау бір көзқарасымыз бар. Алла жаса бұйырса мына екінші жарты жылдықта 800-ден артық мынау республикалық аудандық маңызы бар қалалар, ауылдар, кенттер мен ауылдық округтарда сайлау өтпекші. Осы сайлауға байланысты жаңа осы сайлау осы мүмкін осы жаңадан сайланған әкімдер өздерінің жаңағы жергілікті органдарын өздерінің ауылдарына көбірек көз бөліп өздері еңбек етеді дегенде бір үміт бар. Өйткені көп деген нәрсе жаңағы жеткен қаражаттың бәрі жергілікті жерге жеткенмен оларды тиімді пайдалануға кейбіреулер жаңағы сияқты әдейі мүмкін заң бұзушылық болуы мүмкін, я екінші жағынан бұл жағдайларды білмеулері мүмкін, жандарын салмауға тиіс. Көп деген қазіргі жергілікті ауылдарға барып мынау сайлау алды кезінде кездескеніміз көбінесе әкімдердің жұмыстарына, жергілікті ауылдың әкімінен бастап аудан әкім, облыс әкіміне дейінгі деңгейдегі азаматтарға ауылдық тұрғындардың көңіл дер толмайды. Оны енді ол бар шындық. Сондықтан осы мәселелер көтеріліп, жаңағы мынау мемлекеттен бөрілген қаражат жақсылап игеріліп, одан кейін жаңағы өзінің халық өзін қалаған жақсы бір нелерін әкімдерін сайлап алса, бұл көш орнынан түзеледі деген сенім бар, үміт бар әзірге. Сосын жаңа сіз жақсы айтып өттіңіздер, мынау инфрақұрылым жағынан жол, су, бұған қатысты қазір ауылдық нелерде соңғы кезде өте бір көтеріліп кеткен нәрсе өзі жер туралы дау шығып тұр ғой. Құдайға шүкір міне президентіміз нүктесін қойды. Бірақ қазіргі жерде мынау ауылдың маңайында мал ұстауға, жеке меншік мал ұстауға жер болмай жатыр.
кезінде беріліп кеткен, бұл мәселе де ұшығып жатыр. Сонда өте бұл осы проблема соңғы кезде өте ұшығып тұр. Суда емес, жаңағы жолда емес, осы жер жайылым мәселесі, әсіресе мына көктем шығып мал далаға шыға бастағаннан басқа бұл проблема жалғыз бір қала емес, бүкіл Қазақстан бойынша өте көтеріліп тұр. Егер осы сұрақтарды жаңағы бауырларымыз айтқандай кешенді түрде шешетін болсақ, негізі оған жағдай да бар, қаражат та бар. Енді жергілікті халықтың өзінің жаңа өзін өзі көтерілігіне әрине бұл құбақыт нәрсе. Оған қоса мемлекетпен қосылып кешенді жұмыс істесек, бұл сұрақтар негізі шешілуге болады деп ойлаймын. Файзолла мырза, мен білуімше 2027 жылға дейін жалпы ауылдарды дамыту үшін 900 миллиард теңге бөлінген екен. Енді олар өкінішке орай республикалық бюджеттен жаңа айтып өткен 20 адамға қалған шағын ауылдарға бөлінбейді. Өз сөзіңізде ол тек қана жергілікті биліктің тарапынан қарастырылатын қаржы деп айтып өттіңіз. Енді дәл осы орайда тағы бір нақты мысал келтіре кетсем, Қарағанды облысындағы Айғыржалы ауылы қаңырап бос қалудың аз-ақ алдында тұр. Ауыл тұрғындарының жаппай қоныс аударуынан тіпті білім ордасы да 4 жылық болып қысқаруы мүмкін. Алайда барын салған тұрғындар өзге ауылдардан көп балалы отбасыларына тегін баспана беріп, жағдай жасап әлек. Туған жері үшін жан салып қоныстайтын тұрғындар іздеген мекеннің тыныс тіршілігі жайлы Айман Сағатайдың бейнематериалынан көрейік. Мен ауылдың мектебі жалмау үшін 2 отбасын көшіріп әкелдім. Оларға үй бердім, мал бердік. Жылдар бойы шет ауданның орталығы болған Айғыржал ауылын сақтап қалу үшін әркім осылай қолынан келгенін жасап әлек. Бүгінде бұл жердің халқы 2 ірі шаруашылық қожалығында еңбек етіп нәпақасын табады. Десе де ол аздық етуде, себебі ауылдан көшіп кеткен халықтардың саны едәуір өскен. Қазір мұнда 25 үй қалған. Жұрт туған ауылын тастап кетуге мәжбүр. Оған себеп 9 жылдық болып қысқарған мектеп бүгінде 4 жылдық болып қалуы әбден мүмкін. Мен бұл жерде бүкіл енді мұғалімдерді де бүкіл шаруа мектепті үлкен жақсы мектеп тұр, енді жабылып қалса қиын болайын деп тұр. Сол біз өз жағдайымызға қиын. Енді бастауыш болуға қарсымыз. Бастауыш деген енді қалай білмеймін, түсінбеймін. Мынау үлкен жоғарғы балаларды қайда апарамыз? Иә, содан қиналып қалып тұрмыз. Енді көмектесіңіздер. Енді жабылмаған дұрыс. Енді ауылымызда қаншама ауыл отыр адам, бәріміз осы мектепте де мұғалім жеткілікті. Мектептің материалдық техникалық базасы бар, тіпті ұстаздық құрамы да толық. 14 сынып, спорт зал, кітапханасы және балалар орталығы бар. Әр сыныпта 1-2 оқушының отырғаны болмаса, білім деңгейі де жақсы. Барлық жағдай болғанымен халық санының аздығы білім ордасын жабуға негіз болып отыр. Сондықтан ауыл басшысы ауданнан көмек сұрауға мәжбүр. Ауыл азаматтарымен бірігіп, біз өзі сыртқа шығайын деп отырмыз. Үгіт насихат жасап, сырттағы жан жақтағы ауылдарға барып, жағдайы төменде көп балалы отбасылар болса, ауылға көшіруге ниеттіміз. Барып үгіт жұмыстарын жүргіземіз деп сондай жоспарлап отырмыз. Осындай тұрғындардың кешкен елді мекендер облыс бойынша 368, мұнда 50-ден аса тұрғыны бар. Алайда ауылды сақтап қалуға облыстан қолдау болмаса, жалғыз тұрғындардың күші жетпейді. Сондықтан Айғыржал ауылы тұрғыны билік өкілінің қол ұшын беруін сұрайды. Көп балалы бір семья келсе, уже ептеп баланс саны өседі ғой. Айман Сағатай, Дмитрий Обрек, Атамекен Бизнес арнасы, Қарағанды облысынан. Я осы орайда айта кетейін, бұл жалғыз мысал емес. Шығыс Қазақстан облысы бағана ғана айтып өткендей, Малай ауылының тұрғындары да өз туған жерлерін сақтап қалу үшін тегін баспана беріп, келушілерге жұмыс ұсынбақ, балаларын балабақшаға, мектепке орналасу жағында қарастырған екен. Тіпті олар әлеуметтік желілер арқылы өздері жарнама беріп, телефон нөмірлеріне белгілеп қойған. Өкінішке орай біз оларға хабарласқан едік, бірақ эфирге шыға алмайтындықтарын айтты. Себебі тағы да басты мәселе ол интернет жоқ. Десе де еліміздегі енді мына тұрғындар көп жағдайда өздерінің ауылдарын көркейту үшін жағдай жасамай жатқан жоқ, жасап жатыр, үкіметке қарап отырған жоқ. Соның нақты мысалы ретінде бірнеше қазір сіздерге ақпаратты келтіре кетейік. Тұрғындар өз күштерімен, мысалы Шығыс Қазақстан облысының ауылында бір азамат өзінің ауылдастарымен бірге үлкен көпір салды. Ал мемлекеттен өздеріңіз білесіздер, бұл үшін қомақты қаржы қажет. Сондай-ақ мектептер, ауылдарда мектептер салып жатқаны азаматтар да бар, жолдарды жөндеп жататындар да жетерлік. Мұның барлығы нені білдіреді? Яғни ауылдан шыққан азаматтардың өз туған жерлеріне жанашырлығы, өздерінің туған жерлеріне деген сүйіспеншілігі. Жаңа айтып атқан болашақ жоқ ауылдарды сақтап қалу мәселесін де назарға алып, проблема ретінде оны көтеріп,
өз күштермен шешуге тырысып жатқан тұрғындардың бұл әрекеті де бір жағынан қолпаштауға тұрарлық, бірақ өкінішке орай енді көбі үкіметтің қолдауынсыз оны шешу мүмкін емес деп дәл қазір осы телеграм каналымызда пікірді оқып өтейін. Бірнеше нұсқа берілген, мына жерде жауап нұсқалары барлық әлеуметтік жағдай жасалса, шағын ауылға барасыз ба деген сұрақ қойған едік. 62% тегін баспана жұмыс болса барамын депті, 21% тұрғындары үкіметтің қолдауынсыз нәтижеге жете алмайды деген нұсқаны таңдаған, 13% жоқ, себебі шағын ауылдардың болашағы бұлыңғыр деген. Және өз жауабын келтіргендер де бар, соның біреуін оқып өтсем. Ауылдан неге кетті? Қаржы тапшылығы, мектептің қарауылы болып жұмысқа орналасу үшін де пара беріп жүргендігін естідік. Қайда бармасаң пара деп ойлаймын, онсыз тірлік өнбейді. Қазақ өз баласын бүгіннен бастап адалдыққа тәрбиелесе, онымен қоса мектеп бағдарламасына түрлі тәрбиелік мәні зор, адалдыққа жетелетін сабақтарды енгізсе, келешек ұрпақ дұрыс болып өседі, келешекте теңдессіз ұрпақ өмірге келеді деп санаймын деген екен Қошан деген қолданушы. Және Еркін деген бір пікір білдіруші былай депті: ауылдағыларға мүмкіндік болғанша көмектесеміз, әрине кім ауылда өсті, өспегендер түсінбейді деген екен. Жақсы, жазда балалар ауылда жалаңаяқ жүгіреді, ауыл деген лагерь сияқты деген пікір қалдырған екен. Бірнеше жауап нұсқалары да бар, бірақ олының барлығын оқып өтуге өкінішке орай уақытымыз тапшы, сондықтан ең негізгілерін айтып өттім. Расында да ауыл енді көп жағдайда біз айтып жатамыз, ауыл ел экономикасының негізгі күші, ауыл ел бесігі деп, бірақ соған қарамастан осы уақытқа дейін әлі де шағын ауылдар назардан тыс қалып жатқаны өкінішті. Бізге берген уақыт сәл 2-ақ минут қалды, сондықтан Еркеғали мырза, өзіңіздің түйін сөзіңізді айтып өтсеңіз. Жалпы, шағын ауылдарды... Жақсы, айта беріңіз. Шағын ауылдарды алып қалу керек. Өйткені жаңа айтылды ғой, Файзылдағаныз айтты, жергілікті бюджеттен оларды салса оның болашағы бар. Болашағы болу үшін жаңа Файзылдағаныз айтып кетті, мен айта алмадым оны, жер мәселесін шешу керек. Бұрын ертеректе 90 жылдары өздеріне 500 мың гектар алып, қазір мал ұстамай отырған ағайын туысшылықпен ала алмай отырғандар бар. Айтайын десе туысы, көршісі ауылда, соларды алып оңтүстікпен және тұрғындармен сол биліктің ана жаңағы ауыл әкіміне өте байланысты. Біздің ауылдың әкімі осы 2 жылдың ішінде 30-40 отбасын оңтүстіктен көшіріп әкелді. Қазір біздің ауылдағы 56 оқушы 100-ден асып кетті. Міне нәтиже дейсіз ғой. Ілияс мырза, сіз қалай ойлайсыз, 50 адамы ғана қалған шағын ауылды сақтап қалу қажет пе, жоқ па? Тұрғындардың әрекеті. Егер экономикалық перспективасы болса және өмір сүруге қолайлы болса, әрине қалдыру керек. Бірақ бұл менің ата-баба жерім, қайтсем де осы жерде қалам деп айналып келген кезде ол тұрғындардың өздеріне, денсаулығына кері әсерін тигізетін. Айталық бәлкім ол жерде бір жездің бір табиғи улы бір заттар бар шығар, біз біле бермейтін. Адамның денсаулығына кері әсерін тигізетін. Ондай кезде менің ата-баба жерім осы жерде кіні қанын тамған, 10 адам қалса да мен қалам деу, мен ойымша бұл жалған намыс, одан да қолайлы ертең балаларының болашағы үшін жайлы бір жерге көшірген дұрысырақ. Файзолла Хаменұлы, сіздің пікіріңіз, бізге берген уақыт аяқталды, сондықтан шағын ғана ойыңызды айтып өтсеңіз. Рахмет. Менің ойымша мынау кез келген қазіргі істеп тұрған қазақ ауылдарын қалдыруға тиістіміз. Өйткені бәріміз де ауылда тудық, өстік, кіндік қанымыз қанды, келешектің бәрі мынау рухани жаңғыру дейді, бір ұлттық дәстүрдің бәрі сол ауылда. Сондықтан бұл жағдайды көтеруге болады деп есептейміз. Әсіресе қазір біздің халық партиясы мынау келе жатқан сайлауға өзіміздің үмітімізді артып отырмыз, оған да өзіміздің үміткерлеріміз түседі. Егер елім жерім деп еңіреп жүрген жігіттер сол жерде өздерінің маңдай терін істеп еңбектенетін болса, бұл ауылдарды көтеру көруге болады деп ойлаймын. Егер ар жағынан өзі жергілікті тұрғындар көмектесіп жатса, мемлекет жағынан да қаражаттар бөлініп жатыр ғой, бұл да жетуге тиісті. Ең басты өзіміздің ниетіміз түзу болса, бұл шешілетін нәрсе деп өзім бұған үміттенемін, сенемін. Негізі бұл ауылдардың кез келген ауылды қалдыруға тырысу қажет деп есептеймін. Жақсы түйін қойдыңыз. Жалпы енді қалада қаңғырып жұмыссыз баспанасыз жүргенше, одан да шағын ауылдарға барып еңбек етіп жақсы өмір сүрген әлдеқайда жақсы деп өзім ойлаймын. Қымбатты сарапшылар, байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет, аман болыңыздар. Ал көрермендер, біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз, сондықтан арнамыздан ауыспаңыздар.